Сәлеме топ, бұл инфокезет арнасы. Жаңғырық дауыс қалай ерсайды, сол жөнді айтатын болам. Бұл SonyWix-ке қатысты бір видео. Ендеше SonyWix-ға кірейік. Ең алдымен өзіміздің дауысымызды саламыз, немесе видеоңызды. Соны енді өзгертетін боламыз. Тест ретінде мен өзім дауысымды өзгертем. Ең алдымен тыңдап көрейік. Сәлеме топ, бұл инфокезет арнасы. YouTube трейлер қалай салады, сол жөнді айтатын болам. Яғни бұл қарапайым өзімнің дауысын енді қалай өзгертеді. Видео болсын, бөлек дауыс болсын, міндетті түрде дауыстың үстінде тұрып, түндердің оң жағын басамыз. Сосын спецэффекте аудиособите, реверб, добавить, окей. Содан кейін мына жерге келеміз, міндетті түрде осы жер тұру керек, себебі мына жерді тыңдап қараймыз ғой. Мына жерді басатын болсақ, неше түрлі мына жерде жаңғырық бар, соны өзіміздің қалауымыз бойынша таңдаймыз. Кеңес ретінде айтып кетейін, мына біріншісі және де small hall, small club өте керемет. Small hall тыңдап көрек, және де өзіміздің қалауымыз бойынша мына жерді басып-басып келтіру керек болады. Енді тыңдап көрейік. Енді бұны сақтау үшін жай ғана баса саламыз, болды, сақталды. Жалпы бұл түсінікті болды деген ойдамын. Дегенмен жаңғырықты тек қана 1-2 жерде шығарғымыз келсе, онда сол жерді бірінші тыңдап аламыз. Қай жерге салғымыз келеді? Ол үшін әрине түндердің ортасындағы дөңгелек арқылы жылжытып, яғни өзіміз тыңдап келтіріп аламыз. Мысалы мен мына жерден мына жерге дейін жаңғырықты ұсталатын болам да, түндердің оң жағын басамыз да разделеттейміз. Түндердің ортасындағы дөңгелекті жоғары қарай қозғау арқылы мына дыбыстарды алып тастаймыз. Сол кезде дыбыс сапалы болады. Міне соңында да жаңағыдай істейміз. Мынаны алып тастаймыз міндетті түрде сапалы болу үшін. Енді жаңғырық салатын жерге жаңғырық саламыз. Спецэффекты, реверб, добавить, окей. Қайтадан мына жерді таңдаймыз өзіміз қалауымыз бойынша. Мен small hall таңдаймын және жауап тастаймын. Енді тыңдап көрейік осы жерден бастап. Яғни бұл менің дауысым, енді жаңғырық дауысы шығады. Жалпы барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Бұл инфокезет арнасы, келесі видеода жүздескенше.